Саламатсыздар ма? Құрметті оқушылар, бүгінгі лекциямыз дәріс тақырыбы классикалық механиканың физикалық негіздері. 6B072-05 пайдалы қазбалар байыту мамандығына арналған. Дайындаған дәрісті физика-математика ғылымының кандидаты, физика кафедрасының профессоры Маженов Нұрлан Ахметжанович. Және физика магистры, физика кафедрасының аға оқытушысы Сыздықова Зейнекүл Рымбековна. Дәріс жоспары: кинематика, механикалық қозғалыс, екінші материалдық нүкте, санақ жүйесі, орын ауыстыру, векторның модулі, жылдамдық, үдеу, қисық сызықты қозғалыс кезіндегі толық үдеу, айналмалы қозғалыс кинематикасы, бұрыштық жылдамдық, бұрыштық үдеу, дененің еркін түсуі, тік жоғары тасталған дененің қозғалысы, дененің ең жоғарғы көтерілу биіктігі, көлденең ұшудың ең үлкен қашықтағы көлденең лақтырған дененің жер бетінің биіктігі. Кинематика – бұл механиканың негізгі заңдарын италиялық физик және астроном Галилей қалыптастырған, және ағылшын физика Исаак Ньютон тұжырымдаған. Галилей Ньютон механикасы классикалық деп аталады. Айткені ол вакуумдағы жарық жылдамдығынан әдәуір аз жылдамдықтағы макроскопиялық денелердің қозғалыстарын қарастырады. Жарық жылдамдығына жақын жылдамдықтары денелердің қозғалысын релятивистік механика қарастырады. Арнайы оның басқа атауы салыстырмалық теория. Элементар бөлшектер қозғалысын қарастырумен кванттық механика айналысады. Механика, грекше механик, құрал, ғимарат, механикалық қозғалыс заңдылықтарын және осы қозғалыстарды тудыратын немесе өзгертетін себептерді зерттейтін физиканың бір бөлігі. Механикалық қозғалыс денелердің немесе олардың бөліктерінің уақыт ағымының өзгерісіне сәйкес өзара арналысуы. Кинематика, грекше кинема, қозғалыс, механиканың бөлімі, онда дене қозғалысын геометриялық қасиеттері, олардың массасының және оларға әрекет ететін күштерді ескерместен зерттеледі. Материалдық нүкте – бұл өлшемдері, қалыңдығы, диаметрі, ені, қоршаған сыртқы ортаның өлшемдерімен салыстырғанда да елемеуге болатын массасы бар денені айтады. Мысалы, күн жүйесі – бұнда күнде айналат планеталар. Олардың массалары бар, бірақ мөлшері арақашықтығымен салыстырғанда өте кішкентай шама, елемеуге болады. Сондықтан біз планеталарды қарастырамыз материалдық нүкте ретінде. Қозғалған дененің кеңістіктегі орнын анықтау үшін салыстырып пайдаланатын қозғалмайтын денені санақ дене деп атайды. Бұл суретте қозғалмайтын дене ол тоғай, қозғалатын дене жеңіл машина. Соның орнын анықтау үшін біз қолданамыз санақ дене ағаш и арағаштығы жеңіл машинені бізде анықтайды соның орнын. Санақ жүйесі, мұнда санақ бас нүктесі О, және осы санақ десімен байланысқан координат жүйесі құрайды.
Мында о санах дене, осымен орын ауыстыратын М нүктенің координатасын анықтаймыз. Үш өлшемді кеңістікте декарттық жүйемен бір-біріне перпендикуляр үш координата, біреу X деп аталады, біреу Y аталады, біреу Z аталады, координат жүйесі O және қозғалатын нүкте M екеу байланысқан түзу сызықпенен. Санақ жүйесі қозғалыс зерттелетін денемен байланысты координаттар және сағат жүйесі болу керек. Сағатты секундамен өлшейміз. Қозғалысты сипаттау үшін координаттар жүйесін есептеу денесімен декарттық, сфералық және тағы да басқа байланыстыруға келеді. Кеңістікте материалдық нүктенің орны А нүктесімен түзу сызық радиус векторын атайды. Сол түзу сызық бізде О нүктеден басталады и қозғалатын А нүктеде аяқтайды. Реттелген радиус вектор ол тең болады XI плюс YG плюс ZK. Мұндағы I, G, K бірлік векторлар. Олар орналасады координат жүйесін менен. Бірақ орт деп аталады. А X, Y, Z ол нүкте координаттары. Орнауыстыру векторы соны менен дельта R өсімшесі, дельта T интервал кезіндегі R-дің өсімшесі, дельта R, дельта X, I, плюс дельта Y, G, плюс дельта Z, K. Радиус вектор бұл реттелген түзу сызық. Координат жүйесі нен O нүктеден басталады, M нүктеде аяқталады. Бұл радиус вектор тең XI, Y, G, Z, K. Сонменен құрметті оқушылар, келесі лекцияны жалғастырамыз.